Қостанайда екі жасар қыз астан уланып қайтыс болды. Мұны дәрігерлер растады. Алайда сәбидің нақты неден уланғаны белгісіз. Әлеуметтік желіде таратылған ақпаратта сол күні оның йогурт жегені айтылады. Тұтынушылар құқығын қорғау департаментінің өкілдері қандай да бір тағамның бұзылғаны туралы шағым түскен жоқ дейді. Қазір баланың ағзасынан алынған материалдар зертханалық тексеруден өткізілуде. Бір апта бойы бүлдіршінге көрсетілген ем нәтиже бермей Астанадағы клиникаға жеткізілген. Алайда сәби ауруханада көз жұмды. Бізге түскенде бала қайта-қайта лоқсып, қызуы көтеріліп, әлсізденіп, тоқтамай іші өте берді. Үлкен дәретінде қан байқалды. Ауру асқынғаны соншалық бүйрегі істемей қалды. Қан көрсеткіштері төмендеп, жағдайы тіптен нашарлап кетті. Қанша ем-дом қолдансақ та, баланы аман алып қала алмадық.